қазақ халқында керемет нақыл сөз бар. Байлық байлық емес, бірлік байлық деген. Біз тарихты қарап отыратын болсақ, біз осы уақытқа дейінгі болған барлық жаңағы қиыншылықтар, әр түрлі зобалаңдар мынау іштен шыққан мынау жаңағы жау дейміз ба, іштегі бірліктің болмауынан іргеміз сөгілген екен. Яғни аузы бір болғанда ғана біз кез келген жауға қарсы тұра аламыз, кез келген жаудың бетін қайтара аламыз. Қабілет жыраудың керемет жырында айтады ғой, бақыт қайда барасың. Көршімен болған бірлігі, тағат ғибадат тірлігі, ұйымшыл елге барам деген екен. Яғни ұйымшыл деген сөз, яғни аузы бір елге барам деген екен. Қандай керемет. Қайғысыз таң атырсақ, уайымсыз кеш батырсақ, бұдан артық бізге не керек? Бетеге кетсе бел қалар, бектер кетсе ел қалар, берекен кетсе нен қалар деген екен. Жалпы айтқан кездегі бұл берекенің кетуі, бұл байлықтың кетуі деп білеміз ғой. Біз бүгінгі таңда барлық мешіт мінберлерінде осы келген жамағаттарға, жұма уағыздарында, кешкілік, түскілік жиылған мешіт жамағатына осы бірлік жайында аса көп айтамыз. Себебі осылай қазіргі біз мешіттердегі намаз оқып жатқандарымыз, еліміздегі түкпір-түкпірінде күн сайын, ай сайын жаңа мешіттеріміздің айқара есігін ашуы бұл елдегі тыныштықтың, ауызбіршіліктің арқасында деп айтсақ артық болмайды.